Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Новичокты қалай тіркейміз, соны үйретіп жіберейін. Ол үшін, міне, жеке кабинеттеріңіз бар, иә, үстінде «реферальный ссылка» деп тұр ғой, соны копировать етеміз де, өздеріңізге жіберіп алсаңыздар да болады немесе спонсорларыңызға жіберіп, әрі қарай тіркей берсеңіздер болады. Келесі, міне, менде копировать етіліп тұр. Оны, сол ссылканы басамыз, «Вступить в команду» дегенді басамыз. Міне, Қожақова Асылзат ханым, оның спонсор болып келеді. Келесі біз данныйларын толтырамыз. Нурекеева Маржан. Так, Нурекеева Маржан. Одан кейін почтасын жазамыз. Міне, Маржан ханымның почтасы электронный. Келесі телефон жазамыз. Телефон міндетті түрде +7-ден басталу керек. Егер ертең паролі, барлығы ұмытылып қалып жатқан жағдайда, осы телефон арқылы смс келеді, сол +7-ден болу керек. Келесі парольді жазамыз. Все, автоматты түрде зарегистрироваться, тіркейміз. «Поздравляем, вы успешно зарегистрированы» деп келді. Құттықтаймыз. Маржан ханым тіркелді.